Қиындық күтпеген жерден келуі мүмкін. Көмекті еш жерден күте алмайтындай болғанда, жергілікті ауруханада жабдықтар мен білікті мамандар жетіспеген кезде, дәрігер арнайы адамдарды көмекке шақырады. Медициналық авиацияның мобильдік бригадасы. Олардың әрқайсысы өз ісінің нағыз білгірі. Олар бағыттың қашықтығы мен күрделілігінен қорықпайды. Себебі әуе кемесінің штурвалының артында кәсіби экипаж тұр. Медицина қызметкерлері Қазақстан Республикасының әрбір азаматына және қиын жағдайға тап болған қандасқа көмек көрсету үшін еліміздің және әлемнің кез келген нүктесіне ұшуға әрқашан дайын. Медициналық авиацияның мобильдік бригадасының ерекше міндеті бар. Олар ауыр халдегі пациенттерге жедел ұшып, тәулік бойы кезекшілікті атқарады. Медициналық авиацияның жұмысы мынадай бағытта жүргізілуде: пациенттің орналасқан жері бойынша қашықтан немесе бетпе-бет консультациялар өткізу, шұғыл операциялар жүргізу үшін өңірлерге жоғары білікті мамандарды жеткізу, донорлық ағзаларды алу үшін трансплантологтар бригадасының ұшуын ұйымдастыру және биоматериалды тасымалдау. Ұшып шығатын бригадаларды сенімді саптағы офис және ахуал орталығының қызметкерлері қамтамасыз етеді. Олардың міндетіне өңірлік медициналық ұйымдар мен медициналық авиация бөлімшелерінен қоңырауларды қабылдау ғана емес, сондай-ақ ұшуларды үйлестіру, қашықтан консультациялар беру, бригадаларды медициналық техника мен дәрі-дәрмектермен дайындау, жарақтандыру және тағы басқалар кіреді. Олардың арқасында медициналық авиацияның барлық қызметінің жұмысы нақты жолға қойылған және тәулік бойы үздіксіз жүргізіледі. Медициналық авиация жұмыс істеген барлық уақыт ішінде 22 мыңға жуық ұшу орындалды. 30 мыңға жуық пациентке мамандандырылған, оның ішінде жоғары технологиялық медициналық көмек көрсетілді. Олардың жартысына жуығы балалар. 100-ден аса бригада отандастарды елге тасымалдау үшін әлемнің әртүрлі елдеріне ұшты. Бұл өте күрделі және қауіпті мамандық. Күн сайын бұл қаһармандар көмекке мұқтаж адамдардың шақыруына ұшып, адам өмірін сақтап қалу үшін өз өмірлерін қатерге тігеді. Сіздермен бірге ұшатын дәрігерлердің сенімді қорғауында болуымыз үшін олар үнемі жаңа әдістер мен білімді меңгереді, оқытудан өтеді. Медициналық авиация – бұл бүкіл ел мақтан тұтатын нағыз батырлардың қызметі.